Бұл кісі маған ғашық болып жүреді. Содан махаббатын білдіріп, ухаживать етеді ғой. Мен соған мәзбін. Сөйтсем, әйелі бар. Сволочь. Вот оңбаған. Енді не үшін келіпті, не дейді? Мен қайдан білейін, келіп жүрді. Келмеңіз, керек емес десем де, артымнан қалмайды ғой. Мені қойшы, жарайды. Ана мен енді танысып, сөйлесіп жүрген жігіттерімнің де мазасын алады ғой. Бас істей ма? Солай. Былтыр бір жігітпен танысқан ғой, нормальный жігіт. Медик өзі. Сөйтсем, соны біліп қояды да жынды. Ананы саунаға шақырады да, ішкізіп, ішкізіп бар ғой. Видеоға түсіреді да, интернетке салып жібереді. Бас істей ма? Ойбай. Не сөйлесіп үлгерген жоқ ана жігітпен. Ұят-ай. Мә, Гүлжан тәте, абайлаңызшы. Ертең ана біздің майор мырзамен де сондай тірлік бітіріп жүрмесін.